Бұл республика бойынша жеті ге жоқ жетім бала пәтер алды бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте оқу ағарту вице министрі ғани бейсембаев мәлімдеді елімізде соңғы жылдары балалар үйлерінің саны азайып келе жатқан атап өткен жөн ең басты қағида баланың отбасында өмір сүру және тәрбиелену құқығын қамтамасыз ету бүгінде жетім және атана ана қамқорлығынсыз қалған 22 екі бала бар олардың үш мың жеті жүз тәрбие алып жатыр қалған сегіз мың жеткіншек отбасында өсіп келеді бұл өз отбасында бала тәрбиелеуге ықылас білдірген ата аналар саны өз, санының өсуінің нәтижесі қазіргі кезде министрлік денсаулық жағдайына қарамастан барлық балаларды қабылдауға дайын болатын қосымша кәсіби қабылдаушы отбасыларды құру бойынша заңнамалық деңгейде жұмыс жүргізуде Бұлға балалар жылы аясында 500 мүмнан аса түрлі үш шара өтті. Балалар жылын іске асыруға 12 орталық, 20 жергілікті мемлекеттік орган, 130 үкіметтік емес, 20 мүмнан аса оқу үйімдары қатысты.